Баршаңызға сәлем достар. Бүгін мен сіздермен бірге бір жасағанын өте жақсы болып шығатын блиндің рецептімен бөлісемін. Ол үшін бізге салқын сүт қажет болады және де қайнап тұрған су керек болады. Қайнаған су бетінде тесіктер шығу үшін керек болады және 2 жұмыртқа, 2 ас қасық сұйық май, шым тұз қосамыз және қасықтың ұшымен ас содасын қосатын боламыз. Кейін 4 ас қасық қант қосамыз. Қантты көп қоспаңыздар, себебі айналасы қатып қалуы мүмкін. Барлығын жақсылап араластырып, үстіне електен өткізілген ұнды қосамыз. Өте қатты қою болмау керек және өте қатты сұйық болмауы қажет болады. Табамызды қыздырып аламыз, үстіне май қосамыз. Біріншісінде, содан кейін май қоспай, жайлап сол қызған күйінде пісіре береміз. Аудару кезінде қолыңызға осындай ағаш ұстасаңыздар болады, немесе вилканың көмегімен жайлап аударып алсаңыздар болады. Қыздар, дәл осы рецептпен жасап көріңіздер және де бөлісуді ұмытпаңыздар. Маған лайк басып, комментарий қалдырып, қолдау білдіріп кетсеңіздер қатты қуанып қалар едім. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Жақсы шығады деген ойдамын.